Былтыр мамырда Мәскеудің Шереметьево әуежайында болған апатқа қатысты тергеу аяқталды. Ресейдің тергеу комитеті бұл жағдайға ұшақ командирі Денис Евдокимов кінәлі деп отыр. Құзырлы мекеменің мәліметінше ол қауіпсіздік ережелерін бұзып ұшу-қону жолағына қатты келіп қонған. Сондай-ақ желіге апаттың толық видеосы да жүктелді. Еске салайық, Ресей әуежайында бір жыл бұрын Сухой Суперджет 100 жолаушылар ұшағы апатқа ұшырап 41 адам қаза тапқан еді.